Жақында Алматы қаласындағы мейрамханалардың бірінде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлы қазақ зиялы қауым өкілдеріне арнап ауызашар берді. Келіп отырған барлықтарыңызға Алланың нұры болсын. Шіркін-ай, біздің ел қашан егеменді ел болады? Қашан өзіміздің қолымыз, өзіміздің аузымызға жететін заман бола ма, болмай ма деп ата-бабамыз Құдайдан іздеп аталып кеткен. Осы бір үлкен арман, осы бір ата-бабамыздың үлкен тілегіне міне қазіргі ұрпақ біз жетіп отырмыз. Ағайын, Алла тағала лайым осындай болуын нәсіп етсін. Бұл егемендігіміздің арқасы. Егемендігіміздің арқасында ел болдық, біздің дініміз қайтып келді. Бүгінгі таңда асыл дініміздің дамуына тың серпін беріп, халықтың діни сауатын ашуда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының еңбегі орасан. Әсіресе, Рамазан айында жақсылықтың бастаушысы, игі істердің хабаршысы ретінде мүфтият қызметкерлері еліміздің әр түкпірінде түрлі шаралар ұйымдастырып, сонысымен көпшілікке үлгі көрсетеді. Алматы қаласындағы Қазақстан мейрамханасында өткен ауызашар сол сауапты істердің жалғасы іспетті. Қазіргі мүфтият сол 12-ші ғасырдағы алғашқы дін таратушылардың кебін киіп отырып кебін береді. Бұл өте ауыр миссия осы қазіргі мүфтияттың басына түсіп отыр дегіміз келеді. Кеше ғана мынау Құлмұхаммед деген имаммен бір жерде қатар отырып интервью бергенде ол айтты: Құдайға шүкір, мешітке келетін жастардың саны өткен жылғымен салыстырғанда екі есе көбейді дейді. Бұл осы мүфтияттың және оның жергілікті жердегі имамдарының жемісті жеңісі деп ойлаймын ағайындар. Яғни жеміс беріп жатыр. Солардың ішінде қарттар және балалар үйінен қараусыз қалған жандар да бар. Ауыздары аста, құлақтары жақсылыққа түрулі халықтың көңілін қош ету үшін дәстүрлі әнші Рамазан Стамғазиев ән тарту етті. Артынша ұстаз Сансызбай Құрбанұлы жиналған қауымға Рамазанның қадір-қасиеті жайлы әңгімеледі. Ержан мүфти өзіміз, хазіретіміз біздің арнайы ауызашар жасап отыр. Енді шын көңілмен жүрегіміз сондай кең, мынау осы жерде жүрегі таза, пейілі ақ, адал сезімді азаматтарды көріп, имани. Мен жылда Астанада өткіздім. Былтыр да Астанада өткіздім. Биыл міне Алла бұйырып, Алла таудың бөктерінде өзіміздің Алматымызда болып жатыр. Бүгін мінекей Қазақстан діни басқармасы Ержан Қажы Малғажыұлы бас мүфти бүгін ауызашар беріп, жолдастарымызбен кездесіп, марқайып қалдық. Иншалла осындай жақсылықтар бола берсін, өздерінің жолын іздеу айтады ғой, жалғасын таба берсін. Бұл ауызашардың өзге сауапқа жайылған дастарханнан бір ерекшелігі, мұнда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының тікелей қолдауымен жарық көрген «Дін және дәстүр» атты кітабының екінші бөлімі таныстырылды. Кітаптың лентасын қию рәсіміне бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлы мен жазушы Смағұл Елубай шығып, жаңа кітаптың жарық көруімен көпшілікке құтты болсын айтты. Бұл дін мен дәстүр деген Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жүргізіп жатқан үлкен жобасы, бұл осының алдында бұл кітаптың алғашқы томы жарық көрген еді. Бұл кітап соның жалғасы сияқты. Яғни бұл кітап арқылы біздің дініміздің қағидалары біздің дәстүрменімізден сабақтасып кеткен, үндесіп кеткен. Кейбір дініміз дәстүрге айналып кеткен деген, яғни ислам діні біздің дәстүріміздің бәрін жоққа шығармайды. Жиын соңында келген қонақтарға дін және дәстүр кітабы сыйға тартылды. Сондай ақ Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы арнайы шақырған мұқтаж қариялар мен балаларға ақшалай сыйлық табыс етілді. Ұйымдастырушылар мұндай игі ауызашардың жыл сайынғы дәстүрге айналғандығын тілге тиек етті. Айдос Ақмырза, Дәулет Жаманқұлов, Асыл Арна.